Sabah barısında kullanatın ədis təsilin ısınıp, 100'den jürg atandı. Petropavl'dağı Əskeri İnstitut'un okutuşısı Елена Антибор, үздік okutuşı 2020 Республикалық байқауына қатысты. Ағылшын тілінің мұғалімі 100 ұстаздың арасынан бірінші орынды жеңіп алды. Жеңімпазбен Алтынай Қазихан тілдесті. Елена Антибор жергілікті әскери институтта ұстаздық қызмет атқарады. Мұнда 23 жылдық еңбек өтілі бар маман курсанттарға ағылшын тілінен сабақ береді. Жерлесіміз ағымдағы жылдың қазан айында үздік оқытушы 2020 республикалық байқауы жайлы естіп, қатысуды жөн көрген. Ол талап бойынша өзінің жетістіктерімен сабақ беру кезінде қолданатын әдіс-тәсілдерін ұйымдастырушыларға жолдапты. Көп ұзамай нәтиже келген. Қазылар алқасының шешімі бойынша ұстаз бірінші орынға лайықты деп танылыпты. Бұл күтпеген жаңалық болды. 100 қатысушының ішінен үздік атану мен үшін үлкен мәртебе. Әрине, мұндай нәтижеге жетуіме курсанттардың да қосқан үлесі аз емес. Себебі олар әр сабағыма белсенді қатысып, маған қолдау білдіріп отырады. Ағылшын тілі мұғалімі жұмысына асқан жауапкершілікпен қарайды. Ол әр сабағына тиянақты дайындалып, курсанттарға сапалы білім беруге тырысады екен. Высокая дисциплина. Бізде қатаң тәртіпке, жауапкершілікке жіті назар аударылады. Яғни, тиісті талаптарды сақтап, курсанттарға білім береміз. Институтта ұстаздық қызмет еткендіктен өзімізде әскери өмірге үйреніп қалдық. Байқау жайлы тағы да баяндай кетейік. Елена Антиборға жылдың үздік оқытушысы номинациясы бойынша диплом мен төсбелгі табыс етілді. Сондай-ақ нәзік жандының өмірбаяны елдің үздік мұғалімдері жайлы жарық көретін кітапқа енгізілетін болды. Алтынай Қазихан, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.